Түнгі сағат 10-дар шамасында кезекті жол апаты Ташкент тасжолының бойында қалаға кіретін жерасты өткеліне жақын жерде орын алды. Мұнда немістің Volkswagen Golf және Жапонның Toyota Camry көліктері соғысып қалған. Жол апатының кесірінен Golf 180 градусқа айналып тоқтап қалса, Toyota 100-150 метрге жетіп бірақ тоқтады. Я оттуда, вот туда хотел заехать. Одан кейін жол жабық екен, бұлай шықтым поворот жағып. Мына линияға түстім, мынаға түстім кейін, поворот жағып, о, аняқтан машиналар кеватыр еді. Аняқтан қалай кеватыр еді, 100-бен ба, 200-бен ба, бұлайына өтті кесіп мен, түке барды бұлайына аняқта тұрттады. Оқиға орнына полиция қызметкерлері келген. Абырой болғанда бұл жол апатынан адамдар зардап шеккен жоқ. Дегенмен екі көлікке едәуір материалдық шығын келді. Қазір жол апатының қалай болғанын полиция қызметкерлері анықтап жатыр. Шұғыл шақырылым бағдарламасының WhatsApp нөміріне куәгерлердің бірі жол апатының видеосын жіберді. Бұл жол көлік оқиғасы Бәйдібек би даңғылы мен Арғынбеков көшесінің қиылысында болған. Мұнда ВАЗ-2114 және Toyota Prado көліктері соғысып қалды. Куәгерлердің айтуынша, адамдар зардап шеккен жоқ, дегенмен екі көлікке едәуір материалды шығын келген. Оқиға орнында полиция қызметкерлері жұмыс істеп жатыр. Өзіне берсең де болады, өздері тұрсаңыз бересің. Түнгі сағат 2-лер шамасында 102 нөмірінің кезекшісіне Шымкенттегі көңіл көтеру орталықтарының бірінің қызметшісі хабарласып көмек сұрайды. Қоңырау шалғандардың айтуынша клиенттерінің бірі спирттік ішімдікті артығырақ ішіп қойса керек, ыдыс аяқты ұрып айқай-шу шығарып жатыр. Оқиға орнына келген полиция қызметкерлері жанжал шығарған жігітті анықтап ұстап алды. Ал шақырту бойынша келген жедел жәрдем дәрігерлері бұл жігітке алғашқы көмек көрсетіп жатыр. Себебі ол ыдыс торамын деп қолын қатты жарақаттап алған. Қазір полиция қызметкерлері оқиғаның мән-жайын тексеріп жатыр.